Жалғастырамыз. Шымкент қаласы полиция департаменті ғимаратының жанында карантиндік режимге байланысты барлық санитарлық талаптарды қатаң сақтай отырып 20 маусым Қазақстан Республикасының полиция күні мерекесіне орай ант қабылдау рәсімі өтті. Қазақстан полициясының мерекесімен тұспа-тұс келген іс-шарада Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігіне қарасты Бауыржан Момышұлы атындағы оқу орталығын тәмамдап келген 25 жас полицей ант қабылдады. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаевтың бұйрығымен аталған министрлікке қарасты Алматы Ақтөбе қалаларында жоғарғы оқу орындарын аяқтап келген жалпы саны 23 бітіруші түлекке диплом және полиция лейтенанты арнаулы атағы берілді. Салтанатты рәсімге полиция департаментінің басшылығымен жеке құрам қатысты. Алматы қаласы Махани Суотов атындағы 2017-2021 бітіруші түлектерді шын жүректен құттықтаймын. Түлектерге, бірге оқыған жігіттерге алла қойған мақсаттарын биік болсын, алла расуларын биік болсын. Тек алға сәттілік тілеймін баршаңа. Осы төрт жыл бойы бізді қолдап, бізге күшігер беріп жүрген әке-шешемізге, ата-анамызға, үй ішімізге баршасына рахмет.